Саламатсыз құрметті достар, осы выпуста Volt арқылы қанша ақша табуға болады, сіздерге көрсетеміз. Кеттік. Абу Насыр, Volt-қа қалай жұмысқа тұруға болады? Volt-қа жұмысқа тұруға болады, екі жағдайда тұруға болады. Бірінші жағдай, офиске барып, сол жердегі жұмыс беретін адамдармен барып сөйлесіп, барып сол жерге барып жұмысқа тұруға болады. Екінші жағдай ол Volt Partners деген приложение бар. Play Market, App Store екеуінде де бар. Соны тартып алып, содан заявка жібереді, онлайн курс өтеді. Онлайн сабақтар болады ішінде. Соның бәрін өтеді. И потом сізді офиске шақырады. И сразу сізге сумка береді, сумкамен кете бересіз. Абунасырда офиске келіп, сіз анкетирование өтесіз, да? Иә. Анкетирование қандай сұрақтар қояды? Қандай жауап бересіз? Бірінші сұрақ, как жеке куәлігімізде көрсетілгенде аты жөнімізді, жылымызды, туған жерімізді бәрін жазамыз. Иінімізді бәрін жасайын дейді, соның бәрін жазамыз. И потом удостоверениені түсіреміз приложениеге. Приложение сол жерде көрсетіп отырады бізге. Приложениеге суретке түсіреміз. И потом кейін бізде екінші кабинет бар, офиске барған кезде жігіттер көреді. Екінші кабинет бар, ол жерде онлайн сабақ болады. Сол жерге отырғызады, бізді қалай курьер болуға үйретеді. Сондай сабақ бар, онлайн сабақ қосып береді, сол жерде біз үйрену керекпіз. Үйретіп болғаннан кейін келеміз, жаңағы біздің Каспидегі имей код дейді, жаңағы соларды біз тіркейміз. Сөйтіп сразу бізді өткізеді сол жерден. Біз сразу сумканы береді, болып шығып кетеміз. Сумка киім тегін ба или ақша төлейсіз? Ақша төлейміз. Қанша тұрады? Полный экипировка дейді ғой. Экипировка бізде 30 мың теңге тұрады. 30 мың теңге, да? 30 мың теңге тұрады. Экипировка не кіреді? Экипировка кепка кіреді. Куртка зимний и осенний. Куртка зимний, осенний и брюки тоже. Зимний, осенний. И сумка болады. И не болады айтқандай, зарядное устройство. Powerbank. Powerbank болады. И потом телефон держатель. Ой. И бәрі осы 30 мың теңге. Бәрі осы 30 мың теңге. Керемет қой. Сіздер жұмысты қалай бастайсыз? Жұмысты міне былай бастаймыз. Проведите, чтобы перейти в режим онлайн деп тұрады. Осыны былай істейміз. Болды. Бізде жұмыс басталды деген сөз. Күтеміз заказ түскенін. Қазір міне бізде большой спрос. Большой спрос деп тұрады мына жерде. Большой спрос деген заказ көп, курьер аз. И бізде средний спрос деген бар. Ол средний спрос деген заказ бен курьер де бірдей деп тұрады. Маленький деген бар, ол кезде уже заказ аз, курьер көп деген сөз. Volt-тың ішінде үш түрлі курьер болуға болады, да? Иә. Yeah. Пеші, жаяу, yeah, велосипедпен, велосипедпен и машинамен, көлікпен, да? Иә, yeah, көлікпен. Абунасыр, бір күнде велосипедпен қанша километр жүресіз? Бір күнде велосипедпен ең кем дегенде 80 километр жүреміз. Ең кем 80 километр. А ең көп қанша болған? Ең көп 120-ға дейін созылған. 120. 120 километр. Бір заказдан саған қанша ақша түседі? 460 теңге түседі. 460 теңге. Ал обедке уақытта бізге бонус беріледі. Это 100 теңгедей бонус беріледі. Ну, со 600 теңге беріледі обедке уақытта бізге. Ну, 460. 2 сағаттың ішінде 600 теңге беріледі. И потом пост 3-тен кейін бізге 5.5-ға дейін тағы 460 теңге. И потом 5.5-нан 8.5-ға дейін или 7.5-ға дейін қателеспесем 600 теңге беріледі бізге. То есть 460 теңге ол фиксированный бағасы, да? Иә, yeah, фиксированный. Любой заказға 460. Иә, yeah, любой заказға. Ал мынандай жағдайлар болады. Мереке күндері болады, жаңа жылға қарсы сол уақыттарда бізге обязательно міндетті түрде бізге не қосып отырады, бонус қосып отырады. Қанша? Бонус как минимум 100 теңге. 100 теңге, да? 100 теңге, как минимум. 460 теңге плюс 100 теңге. Ну, каждый день включать. Вот весь за весь день
дейді ғой мысалға. Бір күнде мысалға 460 теңге деп есептемейді ол кезде сізді. 460 плюс бонус деп есептейді. 600 плюс бонус деп есептейді. Шит банын есептеп отыр. Вольтын жақсы жағын, жаман жағын айта аласың ба? Иә, әрине айта аламын. Мен бірінші кірген кезде курьер болып кірген кезде Вольтқа мен ешқашан жақсы жағын, жаман жағын көрген жоқпын. Жақсы жағы, маған ең ұнаған жағы курьерге ешқандай минус артпайды. Менде жағдай болды, тамақ тоғып алған кездер болды. Тамақ тоғып алған кезде менен спрос алған жоқ. Былай айтқанда, сұрақ алған жоқ. Не үшін тоғып аласың, мен сенен ақша ұстап қаламын деген сияқты менен ондай сұрақ қойған жоқ маған. Екінші жағдайы мен уақытын қарамаймын вообще. Былай айтқанда, мен уақытында барам ресторанға, алып кетем, и бізге уақыт бөлінбейді. Сен мынанша уақытта апару тиіссің деп бізге уақыт бөлінбейді. А, то есть вольта жоқ да, бір заказ мысал 45 минут ішінде апаруға міндеттісің да? Сонда жоқ да? Жоқ, ондай жоқ бізде. Біз алып барамыз, бірақ өзіміздің, былай айтқанда, ұятымызбен апарамыз ғой. Ұятымызбен, ұялғаннан апарасың ғой енді тамақты. Енді біз кешіктіріп, датабол кешіктіріп тастамаймыз ғой. Солай, енді тағы бір плюсі, біз ресторанға заказ түседі, бірінші заказ түседі. И ол дайындалады. Ол саған түспейді. Маған түспейді. Маған түспейді. Ол дайындалады бірінші ресторанда. И ресторандағы администратор или сол жердегі жұмыс істейтін адамдар өздері уақыт қояды. 25, 30, 35, 40 минут деп өздері уақыт қояды. Мен ол жағын білмеймін, қанша минут қоятынын. И где-то бізге 10-15 минут қалады ғой. 10-15 минут қалған кезде бізге курьерлерге таратады жаңағы заказды. И потом біз барамыз, келеміз, ресторанда заказ дайын тұрады. А, сен уже ресторанда тоспайсың, да? Ресторанда біз отырып тоспаймыз. Біз барамыз, аламыз, кетеміз. И сол жағы жақсы да бізде. И Вольттың өзінің негізгі приложениесі бар ғой. Негізгі приложениесінде жазылып қойған мереке күндері 40 минут, 50 минуттың арасында курьер сізге апарып доставлять етеді деп. Ал жай күндері 30 минут пен 40 минуттың арасы деп қойған. Мысалға үйде отырасың, тамақ бересің, сен уже жарты сағатта тамағың келіп тұрады. Жақсы емес па? Жақсы. Иә. Минустар? Минус пока что мен байқаған жоқпын. Минустарын қатты байқаған жоқпын. Тағы бір плюсін айтып кетейін айтқандай. Бізде служба поддержка деген бар. Бізде заказ болып тұрады и бізге ұнамайды заказ. Ұнамағанда бізге алыс болып тұрады. Или біздің жұмысымыз, тірлігіміз шығып қалып, біз кету керек болып тұрмыз үйге. Сол уақытта біз служба поддержка жазамыз. Отмена жасай аласыз ба? Осындай номердегі заказ. Сізден міндетті түрде служба поддержка себебін сұрайды. Не себепті сіз отмен берейін деп жатсыз заказды деп. Мен үйге кетейін деп жатырмын, осындай жағдай шығып қалды. Все хорошо дейді, отмен береді. Болды. А, то есть олар и сіз қандай сұрақта сұрақ болады мысалға бізде менің өзімде жеке өзімде болған жағдай мен тамақты төгіп алдым. Қай жерден екенін, қай рестораннан екенін айтпай ақ қояйын. Төгіп алдым. И мен клиентке жақындадым, келдім, клиентке беріп атқан кезде қарасам тамақ төгіліп тұр. Мен ұялып кеттім шынымен. И потом мен служба поддержкаға жаздым. Типа не болып қалды осындай, мен тамақ төгіп алдым деп жаздым. Осындай төгіліп қалды тамақ, мен алып келатқан жерде, кезде. Все хорошо, сіз маған суретін жібере аласыз ба оның деді. Жарайды деп жібердім, мен суретін жібердім. Қазір күте тұрыңыз, 2-3 минутта сізге ответ береміз деді. 2-3 минутта ответ келді, жауап келді. Жауапта екінші курьер кетті деді ғой. Екінші курьер кетті деді. Мен түсінбедім, мен бірінші рет ол кезде бірінші рет жұмыс істеп отқам, қалай кетті, қайда кетті деп, екінші көрі қайқа кетті, қайда кетті деп мен жазып отсам, айтады, жаңа клиент сол жерде тұра тұрсын, қаз уже екінші көрер кетті, соған қаз екінші заказ дайындап, уже алып баратырсыз, ана екінші көрер ар жаққа қарай дейді оны. Мен өзім шок болдым сол уақыттарда.
Бізге не қылмайды ғой, претензия не имеет ғой көрерлерге бір жақсы жері. И біздің данныйымыз клиентте болмайды. Екінші плюсы. А басқа службалар бар? Иә, басқа службалар бар, мен көріп жүрген басқа службалар бар. Олардың данныйлары клиентте көрініп тұрады. А вот Вольта рейтинг жоқ, да? Рейтинг, курьерный рейтинг бізде өзімізге көрінбейді ол нәрсе. А, клиенттерге көрінеді, да? Клиенттерге де көрінбейді. Ол только ар жақта компьютер өзі распределять етіп отырады. Шешіп отырады өзі, компьютердің өзі шешіп отырады. Қалай айтсам болады, мен мысалға заказ атмен бердім. И менің рейтингім бір шкалаға түсті. Все. И маған заказ түспеу қаупі бар. И сол моментте түседі, обязательно түседі ол заказ. Білесің, ол түсетін. Бірақ кешігіп түсуі мүмкін заказ. Сол жағы енді минус деп айта алмаймын, енді ол дұрыс, ол істеп болған нәрсесі. Абы Насыр, Вольттың рекламында айталады, бір айында 500 мың теңге табуға болады. Ол шын ба? Иә, әрине. Насыр, сен өзің бір айында қанша ақша табасың? Мен 400, 500, 600-ге дейін табам бір айда. Минимально 400 мың теңге. 400 мың? Иә. Бірінен бастап 16-сына дейін 223. Значит, бір айында где-то 500 мың теңге шығады? Насыр, бір күнде қанша заказ түседі? Бір күнде ең кем дегенде, өзіңе байланысты қалай жұмыс істесең де, негізі ең кем дегенде 10 мың теңге табуға болады. Бір күнде 10 мың теңге, да? Иә, бір күнде 10 мың теңге. Ол приблизительно где-то 18-19 заказдай болады. Аха. Так, если 10 мың теңге бір күн, так, 30 күн істесең 300 мың теңге табасың, да? Иә, 30 күн істесең 300 мың теңге табасың. 300 мың теңге табуға бізге заказ жасау керек, 30 заказ жасау керек. 30 заказ, да? Иә, 30 заказ жасау керек. 30 заказ 18 мың, жоқ, 19 мыңнан асады. Ну, где-то 31-32 заказ істесең 20 мыңға толық тұрасың. Где-то 60 мың теңгедей, 600 мың теңге айына шығаруға болады. YouTube-та уже, бірақ олар Алматыда түсірген бір Вольт курьерін, да, ол вообще айтқан 1 миллион 500 ма, что ли, тапқан бір айында. Иә, ой болады, табуға. Значит, бір күнде қанша заказ түскен? Ол сонда бір күнде 40-45 мың теңге істеп отқан ғой. Ол шын ба? Солай істеуге болады ма? Иә, болады. Машинада курьерлер сөйтіп істейді ғой бізде. А, значит, ол машинада курьер ба болған? Иә, ал мен велокурьер. Ну, значит, велокурьер максимально, там, ну, максимально, приблизительно 300 мың теңге бір айын істеуге болады, да? Иә. Жасауға. А пешілер қанша алады? Пеші тоже сол. 300 мың, да? Иә, 300 мың. Көлік көрелер, значит, олар где-то миллион теңге табуға болады. Оларда неге көп десеңіз, оларда километр қосылады. Бізде километр, 2 километрге дейін беріледі вело, пеше көрелерге. Дейін, до. Ал машинада көрелерге, оларға беріле береді. 3, 7 километр, 5 километр, 1 километр, 500 метр де беріле береді оларға. Олар қарамайды. И оларға бізге қарағанда возможность көбірек. Неге десеңіз, екінші заказ көбінесе оларға бере береді. Ал бізге екінші заказ береді, когда большой спрос болып тұрған кезде. Заказдар көп болып тұрған кезде бізге беріп жібереді. И соны біз аламыз, 2 заказдан, 3 заказдан ұра береміз. Заказ түседі, да? Иә, міне бізге үйсіп заказ түседі. Біз бойынан стартты басамыз. Болды, біз заказ қабылдадық. Біз заказ қабылдадық ол үшін. Міне заказдың спискісі тұрады. Осы спискпен барамыз, чекке қараймыз. Чекте бәрі нормальный болатын болса, біз алып кетеміз. Вот, Абу Насыр, ақша түседі, да? Иә. Мынау приложениеде, да? Иә. А потом қалай осы ақшаны шешесіз? Каспиға или қалай? Иә, біз өзіміздің қай карточкеде, қай банкте біздің неміз бар, счетымыз бар, сол счетымызды алып неге орнатып енгіземіз. Жаңа бізге договор беріледі ғой, сол договорге бәрін енгіземіз. Сол договорде и сомен бізге айлық келіп түсіп отырады. Әр күнде шешуге болады ма, или
айында бір рет или қанша рет? Ну, енді сізге карточкаңызға түскен ақша өзіңіз білесіз ғой, қашан? Жоқ, мысалы, Volt сізге қашан жібереді? Сразу жібереді. Сізге 15 күнде. А, каждый 15 күн? Каждый 15 күн бір рет айлық беріп отырады. Қанша ақша бар, ол соны сізге жібереді. Соны бізге лақтырып отырады. А, значит, Volt-та солай, да? Иә, Volt-та солай. Ал біз өзіміздің еркімізбен былай шешіп ала алмаймыз ақшаны. Мысалға бір күнде жұмыс жасадық, соны біз қайтадан бір шешіп ала алмаймыз. Бұл былай айтқанда өзіме ыңғайсыз нәрсе. Неге десеңіз, сақталмайды да ақша. Минус сияқты емес пе? Жоқ. Мен минус деп оны ешқашан да көрмеймін. Мысалы қазір прям срочно ақша керек. Керек болады да, бірақ біз шеше алмаймыз да. Күту керек. Значит, айында екі рет шешуге болады. Иә. Насыр, ең көп қандай заказдар түседі? Бізге ең көп түсетін заказдар бірінші тұратын мәселе, енді бізде тамақ бірінші очередьте, екінші аптека. Дәрі-дәрмектер. Үшінші жаңа продукты. Бізде продукты доставлять етеміз, кейде картошка, там нелер, үйге қажетті нәрселерді. Иә. Қалай көрсетсек болады? Осылай номер атса жазылып тұрады. И потом біз еда у меня дейміз, принимать етеміз. Заказ қабылданады, Ұлы Дала 3-1 деген. 1-4 километр беріп тұр. И бізге бірден жоғары километрге ақша төленеді. Жаңадан кірген курьерлерге лифттің ішінде міндетті түрде тексеру керек мен заказды былай қарап. Браус. Таза ма, таза емес пе, төгілді ма, төгілмеді ма. Здравствуйте. Вот ваш заказ. Приятного аппетита. Ага, до свидания. Мне заказ доставлен. Болды, міне біз екінші заказға дайынбыз. И біз кіреміз мына жаққа қарай. Финансыда көреміз или статистика. Статистика сіз бүгінгі жұмыс істегеніңіз көрсетеді. Мен 610 теңге жұмыс істедім мен. Так, мен айтайын. Байна финансыға кіреміз. Байна финансыға кіреміз. И біздің каждый день жұмыс істегеніміз, қанша теңгеден жұмыс істегеніміз бәрі жазылып тұрады байна. И потом байна кіреміз. Жетісі бүгін. Мысалға қараңыз. Жетісі. Жетісі күні. Кіреміз байна. И міне қараймыз. 530 теңге түскен. И 80 теңге бізге за дистанция төлеген. Енді қараңыз. Маған қазір заказ түсіп отыр. Лаваш Фудтан. Хилтон Астана дегенге. Наличный заказ. Спандияр. Мен старт етіп принимать етемін. Все, болды. Абнасыр, курьер жұмысты кім сізге ұсынды? Курьерлік жұмысты маған ағам ұсынды. Үйде жатқан кезде. Қай мәселемен сіз осы жұмысқа кірдіңіз? Ақша үшін ба, или то, что басқа жұмысты таппадыңыз? Мен бірінші кірген себебім жұмысқа, мен ақшаны ойлаған жоқпын біріншіден. Екіншіден менде жұмыс жоқ болды. Жұмысым болды мен Астанада. СТО-да жұмыс істедім. СТО-да жұмыс істеген уақытында қанша ақша таптыңыз? СТО-да жұмыс істеген кезде осы курьерде қанша ақша таптым, мен одан көп таппасам аз тапқан жоқпын.
Бирок ол жерде ден саулыкка байланыштуу жумуштан чыгып кеттим. Сол жумуштан чыгып, ден саулугумду эмдетип үйдө жаткан эдим. Саган эң оңой жумуш бар деп агам ушунду ошо жумушту. Кандай жумуш дегеним, курьерлик жумуш иштеп көрөсүң ба деди маган. Сол ойлондум, карадым. И интернетте там рекламалар жүрдү го, 500 000, 600 000 табыс табасың деп. Соган мен сенген жокмун. Өз көзүм мен сенген жокмун. 500 000, 600 000 табыс табамын деп мен вообще оюмда да болгон жок. Мен просто калай айтсам болот, жумуш иштөө керек болду маган, үйдө жаткан болмады. И мен бардым, приложенияны тарттым жанагыдай, өзүм тиркелдим, онлайн сабак өттүм үйдө. И мен офиске чакырды. Ошо офиске бардым, типа договор менен бардым, договорду кол койдум, жана имей кодторду енгиздим барлыгын. Сүйтүп мени сразу жумушка кабылдады. И мен сол күнү жумуш иштедим, 2 заказ деген. Чтоб за проверку эже. Тексерип көрдүм, бола ма экен, болмой, болот экен, сосын мен ары карай жумушка кеттим. Абнасыр, курьер болуп жумуш уже канча убакыт иштебесиңдер? Мен жумуш иштеп атканыма 1 жыл болду. Бир жыл. Вот осы курьер жумусу да, вот саган, ну сиз калай ойлойсуз? Ну, постоянный ма или ну вакытча? Постоянный жумуш деп айта аламын. Неге десеңиз, бул курьерлик жумушта бизге эки жакты маселе берет. Неге десеңиз, биринчи маселе биз буга кирген кезде ГПХ аркылуу кирүү деген бар. ГПХ ол не? ГПХ деген 22% біздің айлығымыздан ұстап қалады. Ол ұстап қалған айлықтың 10% біздің пенсионный начисление жүреді. Екінші біздің медицинский страхование жүреді. 2% подоходный налог дей ма, сондай бар. Ал екінші жағы ИП-мен жұмыс істеу. Түсіндім. Иә, ИП-мен жұмыс істеу. Енді сіз өзіңіз қалай ойлайсыз? ИП-мен жұмыс істеу, пенсионкың жүріп жатыр, ол постоянно жұмысқа жата ма, или не постоянно жұмысқа жата ма? А вот сіз, ну, сіздің сезіміңіз, да, вот, мысалы, көп айтады ғой, сейчас біздің, ну, вот, мысалы, қазақ, ну, біздің общество, да, ішінде, что курьер ол серьезный емес, да? Иә, серьезный емес деп айтады. Неге десеңіз, ол адамның өзіне байланысты. Ну, адамдарда, енді клиенттерде, басқаларда сондай ой қалыптасып кеткен. Но осы жерде жұмыс істеп жатқан бұрыннан 3 жылдан, 3 жарым жыл, 4 жылдан бері жұмыс істеп, чисто осы Вольтта жұмыс істеп жатқан адамдар бар, олармен де сөйлескенбіз. Олардың уже постоянный жұмысы. Күнде таңертең жұмысқа кеттім деп осымен жұмысқа шығады, кешке келеді. Ал енді ол адамның өздерінің ойлары деп ойлаймын мен, қарапайым халықтың. Өздерінің ойлары, бұл постоянный жұмыс емес, бұл студенттердің жұмысы деп ойлайды көбінесе. Временный, да, студент. Я временный жұмыс деп ойлайды. Вот просто мен ойым, да, 400 000 теңге, да, бізде Қазақстанда средняя зарплата 200 там 20 или 230, да? Ол средняя, да? Бірақ курьер жұмыс деп 400 000 табуға, ну, еще қиын, ну, так қиын. Ешкім сене бермейді дегеніңіз келіп тұр ғой. Ешкім сене бермейді. Бізді как рабочий ұқсатып көреді негізі көп адам. Типа бізге деген уважениесі төмен, да. Ну, көшеде көресің ғой, мына курьер кетіп бара жатыр деп мындай өзінің ойында санасындағы нәрсесін жеткізіп қояды бізге. Бізді төмен ұстайды өзінен. Да. Ол мысалға басқа госучреждениеде жаңағы мемлекеттік қызметкер болып 80 000 теңге айлық алып бізді менсінбейді ол кісі. Неге десеңіз, бірақ біз одан көп табыс аламыз, да. Біз оған қатты ренжімейміз да, ренішіміз де жоқ ол нәрсеге. Біз оларға күліп қараймыз. Да, бізде и бір плюс, бізде бастық жоқ. График свободы, да? График свободы. Таңертең тұрамыз. Біз өзіміз таңертең қаншада тұрамыз. Ерте тұрамыз ба, кеш тұрамыз ба, бүгін жұмысқа шығамыз ба, шықпаймыз ба. Біз өзіміз білеміз ол жағын. И біз жұмыс істегіміз келсе істейміз, істегіміз келмесе істемейміз. Бірақ енді қазір жаңадан кіріп жатқан көрерлерге айтарым, жұмыс істеймін деп келдің ба, істе. Жұмыс істемеймін деп келдің ба, ойыңда әшейін ақша тапсам болды деген оймен келдің ба, істемей ақ қоя сал бұл көрердің жұмысын.
Енді барлық жұмыс та сондай ғой негізі. Steam деп келсең, істе болды. Басқа мақсатың болса, жұмыс істеп кетуге болады ары қарай.